Қырғызстанда адам өліміне соқтырған қазақстандық препаратқа Қазақстан үкіметі жауап бермейді. Бұл сол дәрмек шығарған кәсіпкердің жеке мәселесі. Көрші елде дүрбелең туғызған құрт ауруына қарсы екпе жайлы денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрі осылай деп жауап қатты. Тамара Дүйсенова препаратты жасаған компаниямен оны клиникалық зерттеуге алған емхана өзара шешетіндау деп отыр. Айта кетерлігі, екпені тексерудің адам өліміне соқтыру фактісіне байланысты Қырғызстан құқық қорғау органдары қылмыстық іс қозғапты. Денсаулық сақтау министрі бұл препарат біздің елде қолданысқа енгізілмеген дейді. Шығарып жатқан препараттарға жауап бермейміз, бірақ біз егер де өз мемлекетімізде алатын болсақ сол дәрі-дәрмекті, оны барлығын сондай клинический исследование өтілді ме, жалпы доказательный базасы бар ма, сонан кейін ғана тексеріп қана аламыз.